Күнәһар дүние сендерді жек көрсе, оның сендерден бұрын мені жек көргенін біліңдер. Егер де осы дүниелік болсаңдар, ол сендерді өз адамдар ретінде жақсы көрер еді. Бірақ осы дүниелік емессіңдер. Керісінше, мен сендерді күнәһар дүниенің ішінен таңдап, айырып алдым. Сондықтан да ол сендерді жек көреді. Мына айтқан сөзім естеріңде болсын. Қызметшінің жолы қожайынынан үлкен емес. Күнәһарлар мені қудаласа, сендерді де қудалай. Олар менің сөзімді ұстанды ма? Жоқ. Ендеше сендердің сөздеріңді де ұстанбайтын болады. Осының бәрін менің атымды мойындағандарың үшін сендерге істейді. Себебі олар мені жібергенді танымайды. Мен дүниеге келіп, оларға сөйлемесем, онда олар айыпты болмас еді. Ал енді кінәләріне еш сылтау жоқ. Мені жек көргендер сол арқылы әкемді де жек көреді. Егер мен басқа ешкім жасамаған кереметтерімді араларында жасамаған болсам, олар айыпты болмас еді. Бірақ олар кереметтерімді көрген мен өзімді де әкемді де жек көреді. Алайда солар қадірлейміз дейтін киелі жазбаларда мынадай сөздер жазылған. Олар мені себепсіз жек көреді. Бұл сөз осылайша іске асады. Мен сендерге әкемнен бір қамқоршыны жіберемін. Сендерге шындықты білдіретін сол киелі рух әкемнен келіп, мен туралы куәлік береді. Сендер де куәлік бересіңдер. Себебі қызметімнің басынан бастап қасымда болып келесіңдер.